Автобус демекші, Өскемен көшелерінде ақылды аялдамалар пайда болды. Олар қала тұрғындарына автобустың қай уақытта келетін туралы ақпарат береді. Енді өскемендіктер шығыстың шыңылтыр аязында аялдамада бүрсен қағып автобус күтпейтін шығар. Өйткені идея иелері жақын күндері автобустың аялдамаға келу уақытын үйден шықпай-ақ біліп отыратын жүйе ойлап таппақ. Ақпараттық аялдама жобасының авторы облыстық жастар басқармасы. Тың идея интернеттің көмегімен жүзеге асқан. Қоғамдық көлікке арнайы құрылғы ойылып, ол ортақ жүйеге қосылады. Осы жүйе арқылы жолаушыларға онлайн режимде автобустың аялдамаға қашан жететін туралы ақпарат түсіп тұрады. Жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарма жастардың ішінде сауалдама жүрген. Соның аясында осындай бірнеше инновациялық жобаның іріктеп, қазіргі уақытта соның ең біріншісі осы ақпаратты аялдама іске асып жатыр. Қазіргі уақытта Өскемен қаласында ақпараттық аялдаманың 4-і құрылды. Бір аялдамаға осындай ақпараттық стенд орнатудың орташа құны 200 мың теңге. Қаражат мәселесі шешілсе, алдағы уақытта оларды қаладағы үлкен аялдамалардың барлығына орнату жоспарланған. Қоғамдық көліктің келу уақытынан бөлек ақпараттық тақтайшадан ауа райы, валюта бағамы және басқа да маңызды мәліметтерді алуға болады. Ақылда остановка дейді, ол өте жақсы екен. Өткенде біз қарапайым халық тосып отырғанда автобусты қараймыз, неше минуттан автобус келеді. Мысалы, уже біліп отырамыз қашан келетінін. Өте жақсы. Әзірге ақылды аялдамаларда номер 42-ші бағыттағы автобустар туралы ғана ақпарат бар. Алдағы уақытта бұл жүйеге шаһардағы барлық қоғамдық көлікті қосу көзделген. Жоба авторлары осы саладағы жұмысты одан әрі жетілдірмек, өйткені заманауи технологияның мүмкіндігі шексіз. Қазіргі уақытта облыстағы IT мамандарының қауымдастығы тағы бір бағдарлама жасап жатыр. Яғни осы жаңа бағдарламаны смартфон немесе планшетке орнатып алса, автобустың аялдамаға қашан келетін, қаланың кез келген жерінде жүріп ақ немесе үйде отырып ақ білуге болады. Технологияның бұл жетістігіне Өскемен қаласының тұрғындары шамамен бір 10 күннен кейін қол жеткізе алады. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербаев, Ермек Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы.